Ассалому алейкум, қадырмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Коронавирус үдеді. Президент індетке қарсы шараларды күшейтуге пәрмен берді. Облыста жедел желі іске қосылды. Мамандар сырқаттанған тұрғындар сұрағына 41-12-12 номер арқылы жауап береді. Цементтің сынама партиясын шығарып жатырым. Алацем зауыты құрылысы аяқталуға жақын. Коронавирус үдеп барады, өлім жітім көбейді. Халық медициналық қызмет сапасына наразы, арыз шағым көп. Ел президенті мұны жақсы білетін болып шықты. Бүгін індетке қарсы күрес жөнінде кезекті жиын өткізді. Қасым Жомарт Кемелұлы арнайы комиссияның обаста жақсы жұмыс жасағанын, кейін қадағалауды босаңсытып алғанын сөкті. Өңірлердегі ахуалды өршітіп алған бірнеше әкімге сөгісте берді. Эпидемиологиялық ахуалды саралай келе, үкіметке коронавируске қатысты кешенді шаралар жиынтығын қайта сынуға 2 күн мерзім берді. Үкімет 2 күннің ішінде қатан карантин шараларын енгізу бойынша ұсыныс дайындауы тиіс. Президент осылай деп тапсырма берді. Демек, саяқ жүрген халықтың денсаулығы үшін қатан тәртіпке ораламыз. Бірнеше өңірде блокпостар қайта қойылуы мүмкін. Ал карантин режимі аяқталғаннан кейін өңірдегі ахуалды өршітіп алған үшін жедел ұйымдастыруда олқылық танытқан әкімдерге президент сөгіс жариялады. Жұмыстағы кемшіліктер үшін Нұрсұлтан және Алматы қалаларының әкімдері Алтай Көлгенов пен Бақытжан Сағынтаевқа ескерту жасаймын. Шымкент қаласының Ақтөбе және Павлодар облыстарының әкімдері Мұрат Айтеновке, Ондасын Оразалинге, Абылқайыр Сқақовқа және ведомство аралық комиссияның төрағасы Ералы Тоғжановқа сөгіс жариялаймын. Атырау, Қостанай және Батыс Қазақстан облыстарының әкімдеріне тиісті өңірлердегі ахуалды түзеу қажеттігін ескертейін. Бұл барлық облыстардың басшыларына да қатысты. Дәл қазір азаматтар не істейді, не көреді, соған сенеді. Сондықтан халықтық емделудің не бір түрі пайда болды, неше түрлі жалған қауесеттер тарады, дүрлігу басталды. Ал оған қарайлайтын вирус жоқ, күннен күнге өршіп барады. Мұндайда жедел, нақты, шынайы ақпараттандыру керек, дейді президент. www.coronavirus 2020.kz сайтына 40 мыңға жуық сұрақ келіп түсті. Қазіргі таңда оның 3-тен 1-не ғана жауап берілді. Мұндай қарым-қатынастың нәтижесінде теріс әрі жалған ақпараттар өршіп тұр. Бұл біздің жұмысымызды одан сайын қиындатуда. Ақпараттық жұмыстарға қатысты тәсілді түбегейлі өзгерту керек. Телеарналардан тікелей эфир арқылы дәрігерлерден кеңес алып, сұрақтарына жауап алатын күнделікті бағдарламаларды ұйымдастыруға неге болмайды? Азаматтарға емдеудің протоколын, алгоритмін жеткізу керек. Дәрі-дәрмектер оны пайдалану жөнінде түсініктеме беру қажет. Халықтың көбі қайда барарын, кімнен сұрарын білмейді. Мемлекет басшысы мемлекеттік органдармен оның басшыларына халықпен байланысты үзбеу керектігін қатаң ескертті. Босаңсуға болмайды, вирустың сценарийі жоқ. Сонымен қатар мемлекет басшысы бүгін Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне бизнес ахуалды жақсарту мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулары енгізу туралы заңмен әкімшілік рәсімдік процестік кодексіне қол қойды. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, президент телерадио кешенінің көмегімен, Нұрсұлтан. Салғырттық сан соқтырады. Елде қауіпті індет күн санап күш алып келеді. Өткен аптадағы сараптама бойынша облыста өсім 2.7% көрсеткен. Бүгінгі күні жұқтырғандар саны 650-ге таяды. Ал тағы 2500-ға жуық жетісулық стационар мен инфекциялық бөлімде емделіп жатыр. Жағдайдың күрт ұшуына азаматтардың өз бейғамдығы себеп. Осыған байланысты бүгін облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев шұғыл селекторлық жиын өткізді. Аудан қала әкімдерімен онлайн байланысқа шығып, талап тәртіпке қатысты бірқатар тапсырма берді. Алғашқысы, елді мекендердегі артық жүрістірісті қысқарту, жиын той өлім жетімге қатысты бас қосуларды уақытша шектеу туралы тапсырма берді. Әркім өзінің жақындарының қауіпсіздігін ойлауы тиістігін қаперге салды. Кейбіреулерінде жаңа коронавирус болмағанмен пневмония дейді,
жүрген семьялар мен ауырып жатқандар көп. Той томалақтарымыз тоқтамаудың әсері. Жаңа басқа да әйтеуір сылтау көп бізде, көп жиын тойларды тоқтату керек. Жайғалық түсінбейді, әлде санасына көбісе жетпей жатыр. Вот осы мәселелерді мұқият қараңыздар. Әсіресе аудан әкімдері, сіздер ие болыңыздар елге. Жиында сондай-ақ жұмыспен қамтудың жол картасын іске асыру барысы талқыланды. Бұл бағытта қазіргі күні облыста 700-ден аса жоба жұмыс үстінде. Нәтижесінде мемлекеттік бағдарламаның арқасында 11300 жаңа жұмыс орны құрылды. 5000-нан астамы жұмысқа орналасып үлгерген. Ләззат Махатұлы әр нысандағы шаруаларды тиянақты әрі уақытылы атқаруды міндеттеді. Жауаптыларға үнемі қадағалауда ұстап отыруларын тапсырды. Тұрғындар назарына, облыста бүгіннен бастап жедел желі іске қосылды. Енді тұрғындар індетке қатысты өздерін мазалаған сұрақтарға 41-12-12 телефон нөмірі арқылы қоңырау шалып біле алады. Қазіргі күні өңірде барлық аурухана карантинге жабылғандықтан арнайы мамандар халыққа желі арқылы қызмет көрсетеді. Жалпы облыс бойынша амбулаториялық және стационарлық деңгейде 754 дәрігер жұмылдырылды. Облыста 6 зертхана жұмыс істейді. Қосымша 2 зертхана ашу жоспарлануда. Бүгінгі күнге барлығы 98 мың зерттеу жүргізілді. Дәлізде ем алып жатқан осы коронавирус инфекциясы бойынша науқастар жоқ, ауруханаларда орындар жеткілікті. Бірақ әр түрлі ауру белгілерімен, яғни тұмау, дәм, иіс сезу, температурамен шағымданатындар саны күрт өсті. Олардың барлығы дерлік ауруханаларға жатқызыла бермейді, бірақ оларға өздерінің учаскелік дәрігерлері онлайн түрде қандай ем шаралар қолдану жөнінде кеңестерін беріп жатыр. Өңірде коронавирус жұқтыру дерегі өршіп тұр. Мәселен, өткен тәулікте 20 ауру белгілері бар науқас анықталса, 80 адам симптомсыз тіркелген. Деректердің тіркелу темпі аптасына 4-6 көрсеткішке жетіпті. Сондықтан дәрігер сақтық шараларын сақтауды сұрайды. Тәжді вируспен үй жағдайында да күресуге мүмкіндік бар, дейді мамандар. Енді бүгінгі таңда бізде енді денсаулық сақтау басқармасының рекомендациясына қарай көбіне біз науқастарды емдейміз. Жеңіл түрі, симптомсыз түрлері көбінесе ол самоизоляция, организм өзі күресу керек. Вируспенен 14 күнге дейін самоизоляция өзі үйде отыруы мүмкін. Симптомды тұрып пайда болатын болса, желательно дәрігермен хабарласқан дұрыс. Ол кісінің тек қана ол бір коронавирустан болған симптомы болса, онда вирусқа қарсы дәрілер ішеді, парацетамол қызуын төмендететін дәрілер ішуге болады. Ал енді жаңағы қосымша аурулары болып, сахарный диабет, жаңағы жүректің ишемия аурулары болатын болса, онда ол кезде дәрігермен хабарласқан дұрыс. Елімізге белгілі балуан Нұрбақыт Теңізбаев коронавирус жұқтырды. Қазір ол Талдықорғандағы облыстық ауруханада ем қабылдап жатыр. Алынған сынамалар оң нәтиже көрсеткен. Бастапқыда дене қызуы көтеріліп, қатты жөтелген, артынша жедел жәрдем шақырған. Қазір өзін жақсы сезінетіндігін айтады. Ауруханада емделіп жатқанына бір апта болыпты. Айта кетейік, Нұрбақыт Теңізбаев грек-рим күресінен Бейжің олимпиадасының күміс жүлдегері атанған әлем чемпионы. Қазір облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасын басқарады. Шартарапты шолып өтейік. Бүгінде әлемде 10 миллион 300 мың адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 505 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 5 миллион 700 мың науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. НАСА күннің 10 жыл бойғы көрінісі бейнеленген ролик жариялады. АқШ ғалымдары құрастырған бұл бейне топтама 10 жылдың әр 10 секундында түсірілген. 425 миллион суреттен тұрады. Ұзақтығы 1 сағат. Онда күн бетіндегі өзгерістердің артуы мен бәсеңдеуін, өзге де аспан денелерінің қозғалысын байқауға болады. Ғалымдар қолда бар мәліметті одан әрі зерттеп, жұлдыздың күн жүйесіне ықпалын тексеруді жалғастырмақ.
Қытайдың шығысы мен оңтүстік батысы және орталығында әлі де су тасқыны жалғасуда. Табиғат апатына байланысты шығыста апта басынан 40 мыңнан астам тұрғын эвакуацияланды. Ал оңтүстік аймақтағы Сычуан провинциясында су тасқынынан 3 адам қайтыс болып, 12 тұрғын із-түссіз жоғалып кеткен. Мұндағы 7 мың тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Толассыз жауыннан лай көшкін жиілеп, бір қатар тас жолды су шайып кеткен. Ал елдің орталығындағы Ичан қаласында 3 сағат бойы үздіксіз жаңбыр жауып, шаһарды лезде су басты. Аймақта іздестіру құтқару шаралары жүріп жатыр, мамандар нөсер бірнеше күн жалғасатынын ескертіп отыр. Беларусь мемлекетінде орманға баруға уақытша тыйым салынды. Шектеу шаралары елдің 36 ауданында қойылған. Бұл туралы жергілікті орман шаруашылығы министрлігі хабарлады. Уақытша қабылданған шешім ормандағы өрт қаупі тұрақталғаннан кейін алынады. Орманда өрт қауіпсіздігі талаптары мен шектеу ережелерін бұзғандар әкімшілік құқық бұзушылық заңына сәйкес ескерту алады, айыппұл арқалайды. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу арнасы. Алацем цементтің сынама партиясын шығарып жатыр. Қуаты жылына 1 миллион тоннадан асатын алып нысан құрылысы қазанда аяқталмақ. Іске қосылғанда бірден 500 адам жұмыспен қамтылады. Жоба құны 45 миллиард теңге. Қазақстан Сингапур бірлескен жобасы бұл аты Алацем нысан құрылысы аяқталды. Бүгінге қондырғылар тексеріліп, цементтің сынама партиясы шығарылып жатыр. Жалпы зауыт қуатты, жылына 1 миллион 200 мың тонна цемент шығаралады. Алацем цемент зауыты 95%-ға жұмыс істеуге дайын. Мамандардың айтуы бойынша, қазан айының басында толығымен қолданысқа берілмек. Жұмысқа кіріскен күннен бастап тәулігіне зауыт 7 мың тонна цемент шығаратын болады. Все местные жители Секирбласского района. Жұмысшылардың барлығы жергілікті тұрғындар. Бас мердігер Қытай компаниясы. Мұндағы жаңа құрылғылар да Қытайдан келген. Қазір монтаж жұмыстарын сол азаматтар жасап жатыр. Завод іске қосылғаннан кейін 350-ге жуық жергілікті тұрғын жұмыс істесе, тек 40-тан аса Қытай азаматы жұмыс жасайтын болады. Алацем зауыты Жамансай учаскесіндегі мәрмәрлі әктас өндіріп жатыр. Қазба жұмыстары Башши ауылынан 23, ал Алтын Емел ұлттық паркінен 25 шақырым жерде. Өндіріс еліміздің табиғи байлықтарын қорғау заңдары шеңберінде жұмыс жасап жатыр. Ол жаңа карта бойынша да, карта сызықшалары бойынша да ұлттық парктің территориясына кірмейді. Ол аулақ орналасқан. Мемлекеттік актісі бар. Уақытша 2032 жылға дейін бізге алынған. Контрактілері бар. Договорлары бар. Зауыттың құрылыс жұмыстарына жергілікті тұрғындардан 220 азамат жұмысқа тартылған. Мұнан бөлек тағы 130-150 адамды жұмыспен қамту жоспарда бар. Ал серіктестіктегі 81 Қытай азаматы тек зауыт іске қосылғанша осында болады. Кейін оның 50% өз еліне қайтарылады. Қалатыны өндіріске жауапты білікті мамандар. Бүгінгі күнге дейін осы жерде жергілікті халықтар жұмыс істейді. 200 адамға дейін тұрақты мекенде жұмыс жасауда. Тамағымыз, үш мезгіл тамағымыз, жататын орнымыз, жалақы айлығымыз бәрі уақытымен беріледі. Осы компания үлкен жетістікте дәрежелерге жететіне сенімдіміз. Істеп атқанына бір жыл болды, көп нәрсеге, көп жетістікке жеттік. Жаңа цемент зауыт әкімшілігі әлеуметтік жауапкершілікті абыроймен атқарып отыр. Биыл Сарыөзек-Көктал автомобиль жолын қыста күріп, ойық жерлерін жөндеу жұмыстарына 60 миллион теңге бөліпті. Алдағы уақытта да аудан облыс тыныс тірлігіне түрлі демеушілік жасауға даяр. Рахат Рахымжанов, Әсет Дүйсенбек, Жетісу арнасы. Облыстық Нұр Отан партиясы байланыс және ақпарат құралдары қызметкерлерін құттықтады. Жедел ақпарат таратып, ел дамуына сүбелі үлес қосқан тілшілердің еңбектерін елеп, алғыс хаттар табыстады. 30-дан аса бақ өкіліне сый-сияпат жасады. Биыл журналистермен бірлесе ауқымды еңбек атқарылды. Партиялық жобалар, қоғамдық қабылдаулар мен пандемия кезінде қайырымдылық жұмыстарының барлығы газет телеарналарда көрініс тапты, дейді партия төрағасының бірінші орынбасары. Төтенше жағдайлар Наурыз айынан басталғаннан бері біздің бұқаралық ақпарат құралдарының мамандары біздің еріктілермен бірге, жас отандықтармен бірге, нұр отандықтармен бірге белсене білек сыбанып қызмет істеп, осындай үлкен-үлкен халқына, еліне қызмет жасады. Соның бәрі міне бүгінгі таңда мына кәсіби мерекесінде біз осыны атап өтуге жөн санадық. Құлақтарыңызды сақтаңыздар, әр дыбысты бағалаңыздар. Ол
тірлігіні. Саналы ғымырын дыбыс режиссерлігі саласына арнаған Талдықорғандық Азат Хусаинов осылай дейді. Ол ақпарат саласының ардагері ширек ғасыр Аймақ телеарнасында жемісті қызмет еткен жан. Бүгінде Жетісу телеарнасында еңбек етіп жатқан дыбыс мамандары Азат ағаның шәкірттері. Биыл Азат Хусаинов кәсіби мерекені қызметте емес, үйде қарсалды. Қазір құрметті зейнетте. Ол 25 жыл ғұмырын телегеңістікке арнаған тұлға. 1994 жылы алғаш көгілдір жәшіктегі тіршілігі Талдықорған облыстық телеарнасында басталыпты. Кейін облыс Алматы, орталық Талдықорған болған тұста Жетісу арнасы да өңір орталығына қарай ойысқан еді. Сол 2001 жылы Азат Баяхметұлы телеарнадағы қызметін осы арнада жалғастырды. Жетісу телеарнасы Алматыда 99 жылдан басталды. Облыс орталығы Талдықорған қаласына ауысқан кезде осы Жетісу телеарнасы қоса көшіп келді. Акиматтың бір кабинетінде отырдық. Сол жерден бастап мен қайтадан жұмысқа кірдім. Басында дыбыс режиссері орналастым. Одан кейін режиссерлікке ауыстым. Сөйтіп 17-18 жылымыздың қалай өтіп біткенін білмей қалдық. Алғашқы кезінде біз ескі ғимаратта болдық, өте қиын болды. Көп ондай қаржы бөлінбейтін, сонда Азат үйінен балғасын, шегесін, басқа бір тақтайын бірдеңесін әкеп, соның ішіне өзі бір декорация жасап, бір акустика дұрыс мен жасап, акустикасын түзеп, соны шын ниетімен көңілмен беріліп жұмыс істейтін. Ешқашан да ол бір материалдық жағдаймен санаспайтын, уақытпен санаспайтын, ол жалғыз өзі режиссер болып жүрген күндері болды. Күнде таң жарықтан бастап сағат 10:30-ға онда орыс жаңалықтарын бітіріп бірақ қайтқан кездері де болды. Ардагер арнаның шығармашылық тұрғыда өсіп жетілуіне сүбелі үлес қосты. Мәселен, ол Балдәурен балалар телевизиялық байқауының көгілдір экраннан көрерменге жол тартуына мұрындық болды. Кәсібіне адал, білікті азамат 2019 жылы Жетісу шаңырағынан зейнеттік демалысқа шықты. Қазір үйінде сүйікті ісімен айналысуда. Жоспарлар былай бар. Өзіме кішкентай мастерской жасап енді салып қойдым енді. Соған кірісіп бір өзім ойлап жүрген бір проектілерім бар, соны жүзеге асырсам ба деп жүрмін. Оның кейін мен бір хобби дейді ғой. Әлгі ескі машинелерді реставрация жасап, жөндеумен өзім соны жақсы көремін да. Сонда мен айналыссам ба деген ниетім бар. Телевизия ардагерінің жары Гүлбаршын. Ұстаз, отасқандарына 33 жыл болыпты. Қос сырғалыны тәрбиелеген үлгілі отбасы. Бүгінде олардың жиен немересі де бар. Бұрындары режиссер Азат отбасы өміріне санаулы сағатты ғана арнауға мүмкіндігі бар еді. Қазір тәулігіне 24 сағат ет жақындарының жанында. Бау-бақшаны абаттандырады, домбырасын қолына алып, қыздарының музыкалық білімдерін жетілдіруге ықпал етеді. Шағын неміз бар, бақшамыз бар. Сонда екеуміз, мен мысалы гүл өсіріп, сәндеп нетсем, бұл кісі жаңағы жуаның өсіру несін, жүзімнің өсіру сол жақтарына көп көңіл бөледі. Жаңағы сақ жемшидектерге қарап солардың әдіс тәсілін жақсы меңгереді. Бұрынғы жұмыста болғанда ондай қарамаушы еді. Мынау пісіп қапты, мынау күшті болып дейтін, ал енді қазір өзі жасап, өзі көріп бәрін өзі. Сонда айтады ғой кейде, ой, мынаны сен бұрын қалай жасап жүргенсің, өте қиын екен ғой деп. Жалпы Азат Хусаинов телевизия саласының үздігі ғана емес, білікті ұстаз. Ол балалармен жұмыс жасағанды ұнатады. Оған дәлел өзінің төл туындысы Балдәурен балалар жобасы. Бұл бағдарлама арқылы балалардың танылуына ғана жол ашпады. Олардың кәсіби музыкант болуына өз септігін тигізді, білгенін үйретті. Меруерт Қыдырбайқызы, Рахат Рахымжанов, Қайрат Қазтұрғанов, Мәди Байбосын, Жетісу телеарнасы. Облыстық спорттық ойын түрлері бойынша балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі іріктеуді бастады. Мекеме басшылығы оқу жылына дейін 200-ден аса дарынды балаларды қабылдамақ. Ол бойынша 5-8 жас аралығындағы өрендерге талдау жүргізіледі. Облыстық спорттық ойын түрлері бойынша балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі 2 жыл бұрын ашылған. Баскетбол, үлкен теннис, жағажай волейболы мен футболды дәріптейді. Аз уақытта 400-ге жуық оқушы Қазақстан біріншіліктерінде топ жарып, халықаралық жарыстарда ел намысын лайықты қорғап үлгерген. Биыл мекеме басшылығы тағы 200-ден аса баланы іріктеп алмақ. Футболист жас балаларымыздың жаттықтырулары 2 сағат жүреді.
2 сағат дегеніміз енді 2 академиялық сағат 40-45 минуттан 1,5 сағат. Бұлар енді аптасына 4 уақыт айналады, айналысады. Шығалаңдарда 30 адамдардан артық жиналмай, осындай бір топ футболистерімізді, осындай спортшыларымызды жинап, 30 адамға дейінгі адамдарын жинап, жаттығуларымызды өткізіп отырмыз. Бұл орталықтың базасында футбол да жақсы дамып келеді. 12 топқа бөлінген балалар аяқ допты меңгеруге тырысып жатыр. Олар футболы дамыған елдердің бағдарламасы бойынша жаттығу өткізеді. 5 білікті бапкер шәкірттеріне білгенін үйретіп, балаларды барын салуда. Ал балалардың талабы зор. Болашақта әлем назарына іліккен майталман болуды көздейді. Футболға қатысып жүргеніме 1 жыл болды. Қазақстанның атын әлемге танытқым келеді. В первую очередь нужно набрать. Ең бастысы футболға бейімі бар талантты балаларды іріктеп алуымыз керек. Оларды мейлінше тәжірибесін арттырып, футболға деген сүйіспеншілігін ұлғайту басты мақсатымыз. Алдымен допты қалай игеру керектігін көрсетеміз. Болашағынан үлкен үміт күттіретін балалар бар. Айта кетейік, бұл орталықта балалар тегін оқиды. Қазір футбол ойыны бойынша дарынды жастарға іріктеу жүргізіліп жатыр. Оған қатысам деушілер спорттық мекеменің әкімшілігіне келіп жазылады. Жарқын Ұрланұлы, Нұржан Мұқанов, жетсін телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Келер күн қауышқанша аман сау болыңыздар.